Елеулі Белес 45 қалалық мәдениет үйі 45 жылдық мерейтойын атап өтті. Мәдениет өкілдері өнердегі өзекті мәселелерді тәжірибелік конференцияда талқыласа, жетістіктерін кешкі мерекелік бағдарламада паш етті. Ақтөбелік мәдениет үйінің мерейтойына қонақтар еліміздің 5 өңірінен шақырылды. Астана, Ақтау, Атырау, Орал және Қызылордадан келген мәдениет мамандары 2 күн бойы тәжірибе алмасты. Жаңашылдықтармен бөлісіп, өнерді өркендету жолындағы өзекті тақырыптарды сөз етті. Соған Орал қаласынан 14 адамнан тұратын мәдениет қызметкерлерінен құралған делегация келіп, үлкен тәжірибе алмасып жатырмыз. Барлық секциялық отырыстарға, айшықты тақырыптарға қатысып, үлкен әсер алудамыз, көршілес елді мекендердің мәдениет ошақтарымен ондағы мәдени байланысты, мәдени өмірді көріп, үлкен тәжірибе алып, әріптестік ынтымақтастықты дамытып жатқан жағдайымыз бар. Жалпы Орал қаласында, қаласынан осы Ақтөбе қалалық мәдениет бөлімінің қызметіне біз тәнтіміз. Мерейтой аясында қоғам қайраткері Қазақстан Республикасы мәдениет саласының үздігі Қази Жасекеновтың құрметіне арналған мемориалды тақта ашылып, өнер бекзаты атты еске алу кеші өтті. Мәдени орданың туған күніне осы ордадан түлеп ұшқан өнер иелері құттықтай келді. Сол Наурыз тобы осыдан 30 жыл бұрын қалалық мәдениет үйінде өздерінің шығармашылық жолын бастаған. Сол аталмыш топта менің де қызмет еткеніме, сол қалалық мәдениет үйіне деген бір кішкене де болса да сол үлесім барына менде сон бір осы жақтан шыққан өнер ұжымы деп Наурыз тобын айта аламын. Осы жақтан шыққан өнер ұжымдарының бірі деп сол бұрынғы серуен, бұрынғы Жібек жолы топтарын айта аламын. Осы жақтан осы ұжымнан қанат қағып алысқа самғаған деп мен қанат пен Светаларды да айта аламын. Бүгінде қалалық мәдениет үйінде 10 халықтық ұжым мен үйірмелер жұмыс істейді. Атақты Әлия Гүлі би ансамблі де осы өнер ордасының жемісі. Көрермен көзайымына айналған эстрадалық үрмелі аспаптар оркестрі секілді үлгілі ұжымдар қызмет етеді. Кешегі түске дейінгі конференцияда ол баяндамалар тыңдалды. Түстен кейін әрбір біздің ұжымдарда секционный қабылдау болды. Соларда олар өздеріне біздерден алатыны көп екенін айтты. Біздер де олардан алатынымыз көп. Олар да біздерді өздеріне шақырып жатыр осындай жұмыстармен танысу үшін. Алла берсе ояқта да боламыз. Бұл енді біздердің сол әріптес қатынасымыз, екі қаланың арасында жол салу өнерде. Мәдениет үйі 45 жылдық белестерін абыроймен қорытындылап, келесі жылға нақты жоспарларын бекітті. Мерейтой өнер қабілеттіліктің биік көрінісі атты дөңгелек үстелмен қорытындыланып, өнер ұжымдары арасында әріптестік меморандумына қол қойылды. Назерке Өтеген, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.